тұсаукесер құтты болсын, оқырманы көп болсын, сапалы журналистика, документальный жаңағы деректі фотография жанрындағы жұмыстарыңыз көп болсын, шығармашылық табыс тілеймін. Журналистика бойынша жаңа жоба жасау ғана емес, сонымен қатар жаңа креативті орта қалыптастыру деп түсіну керек. Қазіргі таңдағы болып жатқан өзгерістер, цифрлық даму бойынша жасанды интеллекті кеңінен пайдаланатын жас журналистерге де өте жақсы платформа. Үшеуі профессионал, кәсіби тұлғалар және біздің осы аймақтың журналистикасына, жай ғана аймақтың емес, бүткіл еліміздің республиканың журналистикасына үлес қосып жүрген тұлғалар. Сондықтан да жаңаша ойлай алады, өте креатив ойлары бар, идеялары бар тұлғалар. Сондықтан да өте табысты, күшті контенттер өндіретініне сенемін. Жаңа бір биікке көтерілгені үшін қуанып осы жерге жинап отырмын. Осы жоба Әйгерім сияқты, Жанерке сияқты жүздеген, мыңдаған мықты мамандардың пайда болуына, осы салаға келуіне ықпал ететін болады. Мен өзім тәжірибелі журналист ретінде осылай жеке дара шығып, өз жобаңды ашу қаншалықты қиын екен және қандай тәуекелді талап ететінін білемін. Сол үшін Жәнібек, Жанерке және Әйгерім үшін өте қуаныштымын. Олар шынымен ерлік жасап отыр және осы ерліктеріне сай кәсіптері өте берекелі, табысты болсын деп тілеймін. Поздравляю команду Бейнепро с презентацией, желаю успехов, желаю узнаваемости, пусть будет очень много прекрасных материалов. Тек қана жоба жасап жүре бермей, айналасында өте жақсы адамдарды да жинай біліпті. Бүгін көптеген достарының бүкіл Қазақстанның түкпір-түкпіріне келгеніне шын жүректен дос ретінде қуанып отыр. Шынымен өзінің контенті ерекше, контентке деген қатынасы ерекше, өте кәсіби деңгейі жақсы, бағыты ерекше басқа медиалардан. Сондықтан осы жобасына мен табыс тілеймін.